Жол құрылысына көп көңіл бөліп, оны сапалы орындауға жет, және асфальт төсеу жұмыстарын уақытылы тындырған абзал. Осында ескертулерді өңірге жұмыс сапармен келген Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Ерік Сұлтанов айтты. Тілшіміз тарқатады. Ең алдымен сенатор Тайынша ауданының Қарағаш ауылына соқты. Ол астық стем серттестігі тұрғызып жатқан 400 басқа шақталған сүт тауарлы ферманың құрылысын көрді. Мұндағы жұмыстар маусым айында басталыпты. Ал қараша айында ірі қара тұратын ғимарат іске қосылмақ. Қарамалды сол Еуропадың ауаты болып отыр Гольштейн фриз. Ол өте тамаша сүт береді, сондықтан бұл тағы жаңа жұмыс орындары. Енді мына өсімді қарап шықтық, 800 гектардай осында суландыратын жер екен. Оның өнімі де өте тамаша. Сондықтан бұл керемет жақсы қожалық. Кейін Ерік Сұлтанов Краснокиевка Октябрьская ауылдарын байланыстыратын жолдың жағдайын көрді. Бір ай бұрын мұнда жөндеу жұмыстары басталған. 15 шақырым болатын жол ресайклинг әдісі бойынша қалыпқа келтіріліп жатыр. Оған 500 миллион теңге бөлінген. Сенатор шаруаны қара күзге жеткізбей аяқтау қажеттігін ескертті. Вот это вот метод, который надо тиражировать везде. Осы ресайклинг әдісін кеңінен қолдану қажет. Нәтижесінде біздер жолдарға күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізгендей боламыз. Оның үстіне қаражатты үнемдейді. Сондықтан шаруаны көпке созбай аяқтаңыздар. Қазан айының 15-не дейін асфальтты төсеу қажет. Бізде кейбір кәсіпорындар жолды қараша айында да салып жатады. Ол дұрыс емес. Ондай асфальт көпке шыдас бермейді. Ал мынау Лавровка, Келлеровка, Тайынша, Чкалов бағытындағы жол. Биыл ол жөндеуден өтті. Шаруаны Көкшетау жолдар серттестігі атқарған. Оны жөндеуге 1,2 миллиард теңге қаржы жұмсалды. Бұдан соң Ерік Сұлтанов агрофирма Эксимнан компаниясына соқты. Шаруашылық 5 гектарға жоқ жерге картоп, қызылша, сәбіз, пияз, орамжапырақ, қияр мен қызанақ отырғызған. Сенатор кәсіпкерден алынған өнім қайда сақталатындығын сұрастырды. У нас есть овощехранилище до 50 тонн. 50 тоннаға шақталған көкөніс қоймасы бар. Келер жылы заманауи технологиялармен қамтылған жаңа сақтау орнын тұрғызамыз. Бұл жерде бұрында да бақша дақылдары егілген, бірақ жер қараусыз қалған. Жалпы 10 гектар. Біздер биыл соның жартысына ғана дақыл ектік. Келер жылы барлығына отырғызамыз. Қазір тыңайтқыштарды сеуіп жерді дайындап жатырмыз. Шаруашылықта 12 адам еңбек етеді. Олар бау-бақша дақылдарының арам шөбін жұлып, күтіп, баптайды. Мағжан Ахмадина, Орал Амренов, жаңалықтар қызметі.